Сайлау жарияланған соң кибершабуылдар көбейгенін хабарымыздың басында да айтқан едік. Президент шетелдерде Қазақстанға қатысты пиғылы теріс адамдардың бар екенін меңзеді. Алыс жақын елдер ме, іштен шыққан жау ма, ол жағы белгісіз. Дегенмен ақпараттық соғыс аңыздан ақиқатқа айналып жатқанын сезіне бастадық. Ел ішіне іріткі салатын фейктері бір бөлек, интернет алаяқтарынан сан соғып қалған азаматтарда аз емес. Мұның бәрі кибер қалқанымызды күшейту керек екенін көрсетеді. Мемлекет басшысы ақшқа сапарында жаһандық IT гигант компания өкілдерімен және сол салада жүрген қазақ жастарымен кездесіп, сосын елге келе сала Digital Bridge форумында халықаралық IT компаниялардың басшыларымен мәжіліс жасады. Мұның бәрі Қазақстанның IT саласына екпін қойғанын білдіреді. Қазірдің өзінде Қазақстан цифрландыру электронды үкімет бағыттарының даму деңгейі бойынша әлемдік рейтингте 29-шы орында. Бірақ 2019 жылы Қазақстанға 20 мың кибершабуыл жасалса, 2020 жылы 24 мың қарақшылық тіркелген екен. IT саласындағы Қазақстанның әлеуеті, киберқауіпсіздік және ақпараттық социум жайлы Азамат Бейбітұлының материалы. Қазір IT индустриясында жеке дара таланттардың идеялары өркениеттің бағытын өзгертіп жатыр. Мысалға, Илон Маск бар болғаны 80 күнде адамды Марсқа апарып, сол жақта тіршілікпен өркениетті қалыптастырам деп отыр. Әзірге ол идея. SpaceX компаниясының басшысы Starlink атты интернет сервисі қазірдің өзінде 32 елде қолжетімді екенін мәлімдеді. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин, егер депутаттар салық кодексіне өзгертулер енгізуді қолдаса, Starlink жобасы 2023 жылы Қазақстанда да қолжетімді болатынын айтқан. Илон Маск бұл жобаға ілікпейтін елдерді картада сұр түспен белгілеген. Олар Ресей, Беларусь, Куба, Венесуэла, Иран және Ауғанстан. Цифрлық өркениет саясатпен сабақтас. Қазақстандағы IT индустриясы кеңістігін екі құрылымға бөлуге болады. Әуелгісі хард, яғни құрал, компьютердің өзі, экраны, тағы да басқа. Отандық жоба сергек айқын мысал. Екіншісі софт, яки бағдарлама. Қазақстанда тап осы бағыт жақсы дамыған. Оған елімізде екінің бірі қолданатын цифрлық қосымшалар дәлел. Бірнеше миллиард доллар, ақш доллары тұратын шешім Қазақстаннан шыққан, қазақстандық мамандар жасаған, қазақстандық нарықта оның бәрі жаңағы құрылып, өзінің жаңа қателерін және дұрыстарын бәрін, гипотезаларын бәрін тексеріп, соңында үлкен мобилді қосымша жасап шығарды. IT индустрия жалқының жалпыға арналған идеяларынан ғана қалыптаспайды. Мамандар мен компанияларды біріктіретін ой ошағы болады. Мұхиттың арғы жағында Кремний алқабы десек, бізде Астана хаб халықаралық IT стартап технопаркі. Әзірге салыстыруға келмесе де ұқсатуға бола. Бұған дейін Астана хаб өзінің толық потенциалын қолданған жоқ. Бірақ осы жылдан бастап, осы жыл емес, өткен жылдың бір 42 қазандарынан бастап Астана хабтың жалпы жұмысы бір ілгерілеп қалды. Біздің компания, бірінші компаниямыз бар, Астана хабқа тіркелген. Соның аясында мысалға жұмыс істеп жатқан компаниялар. Енді біз олардан шыққандай бір зиян, яке болмаса жаңа кемшілік көріп атқан жоқпыз. Қазір 900-ден аса IT компания Астана хабтың резиденті. Оның 150-і шетелдік компания. Технопарк ашылғалы резиденттерінің барлық табысы 656 миллиард теңге болды. Оның 99 миллиард теңгесі қазақстандық IT тауар мен қызметтерді экспорттау арқылы түскен. Дегенмен параллель дүниелер де бар. Елімізде IT индустриясы қарқын алып келе жатса да, әлеуметтік инженерияның қалыптасуы һәм азаматтардың кибергигиенаға дағдылануы ақсап тұрғаны рас. Ішкі істер министрлігінің мәліметінше жыл басынан бері 12 мың интернет алаяқтық фактісі тіркеліп, зардаптың көлемі 7 миллиард теңгеге жеткен. Сначала года за совершение таких преступлений. Жыл басынан бері мұндай қылмыстарды жасағаны үшін 426 адам ұсталды. Оның ішінде 14 қылмыс топтасып істелген. Істеген қылмыстың зардабына байланысты интернет алаяқтық жасағандарға қатысты жаза түрі айыппұлдан бастап 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру көзделген. Кибер шабуылға кибер қалқан болар жалғыз құрал білім. Жеке адамға да тұтас мемлекетке де қатысты қағида. Еліміз Біріккен Ұлттар Ұйымының жаһандық кибер қауіпсіздік рейтингінде 197 мемлекет арасында 30-дыққа кіреді. Мемлекеттік мекемелер, жеке компаниялар, трансұлттық компанияларды ғана есепке алмасақ, онда жалпы халықтық кибер қауіпсіздік бәрібір сәл ақсап тұрған жай бар. Мемлекеттік деңгейден қазір өзінің әлеуетін қорғауға жетеді бәрібір. Қазір кибершабуылдар еліміздің мемлекеттік органдарына да, қазынеттің инфрақұрылымына да бағытталып жатқан туралы мемлекеттік техникалық қызмет ұйымы мәлімдеді.
олар мұны елде және әлемде болып жатқан әлеуметтік оқиғалармен байланысты деп болжайды. Расында да қазір геосаяси ахуал, елдер арасындағы шиеленіс сан түрлі салаға әрқилы әсер етуде. Мысалға, трансұлттық IT компаниялар, Google for Startups сияқты бағдарламалар Қазақстанға келеді деген болжам бар. Көптеген компаниялар Ресей нарығынан кетіп жатыр. Біздің Қазақстан жерінен Алматы, Астана немесе басқа да қалалардан өзінің кеңселерін ашып жатыр. Олар тек қана өзінің продуктілерін ғана әкемейді. Олар және де білім әкеледі. Қасым Жомарт Тоқаев цифрландыру жөніндегі ұлттық жобаның аясында кемінде 100 мың жоғары білікті IT маман дайырлау қажет. Цифрлық саладағы қызметтер мен тауарлардың экспорты 2025 жылға қарай кемінде $500 миллион жетуі тиіс деген болатын. Тапсырмаға сай салаға қатысты оқу гранты көбейіп жатыр. 2021-2022 оқу жылында білім грантының саны 2632-ге дейін артқан. Грантпен бірге жас IT мамандар қаулап шығатыны анық. IT технологияның игілігін көру үшін ғана емес, мемлекеттік деңгейде кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін де Қазақстанға кибер қорғаныс қажет. Азамат Бейбітұлы, Бақтияр Омар, Аптақ.